Қазақстан футзалының барлық матчын тікелей эфирде qfutbol.kz сайтында тегін көр. Smart TV немесе смартфоныңа қосымшаны жүктеп, qfutbol.kz-те қосылып, футзалды тамашала. Ассалаумағалейкум, қадірменді футзал сүйер қауым, арнамыздың тікелей эфирінде Қазақстан чемпионатының кезекті ойыны және Мұнайшылар астанасында Атырау қаласында Атырау футзал командасы Атырау спорт кешенінде елордадан келген Астана командасын қабылдайды. Бұл екінші ойын, кеше командалар алғашқы матчтарын өткізді және Атырау командасы өз үйінде ірі есеппен жеңіске жетті және ол кездесуде жалпы алғанда дәл осы паркетте сонымен қатар Қазақстан чемпионатының ойындарынан бөлек Атырау қаласының жалпы футзалдан ашық чемпионаты, жалпы чемпионат өтеді және жалпы Мұнайшылар астанасында футзалды ерекше жақсы көреді. Мінекей Қазақстан чемпионатының өзіне қаншама адам келіп отыр, жанкүйер келіп отыр және олардың барлығы бүгін Атырау командасына керемет қолдау көрсетеді. Жалпы Батыс Қазақстанда Астана командасы керемет мүмкіндік бар. Сонымен есепті ашуға болады. Қақпаға соққы биік кетті. Қақпаға соқ болған жоқ. Тек қана пас беруге мүмкіндік бар және Алисон доптан айырылып қалды десе де соқ жасап үлгерді. Жанкүйерлердің қошеметіне бөленіп жатыр. Ой-ой-ой, қауіпті болды және тағы да Астана қақпашысын құдай сақтады. Равшан Хусейнли. Қараңызшы, бір орында қаққан қазықты қатып қалды. Тамаша, қақпашын бет-бет келген сәт және Денисбек Амандығұлы қазір есеп ашып кете жаздады. Ой-ой-ой! Қандай тамаша гол! Карлос Силва, Эмилиано дос Сантос! Бұл жігіт ең алғашқы минуттарда да осындай әдемі. Ильяс Бердалин жақсы соққы жасады, бірақ Өтепбергенов қайтарды. Енді Хусейнли қайтарып жатыр. Атырау командасы 10 секундтың ішінде гол соған екен. Тағы да Хусейнли! Қандай қауіпті сәт! Равшан Хусейнли. Сонымен қадірменді көрермен қауым, ойын басталып кетті және Габриэль мінекей екінші таймда өте тамаша ойын өрнегін көрсетіп, таразбасын бірден теңестіре алды. Есеп бірінші таймның қорытындысы бойынша 0. Бұрыштама. Джоната. Рамазан тепті және... Жоқ, Рамазанға тепкен, әлде Габриэл ма? Габриэл тепті ғой деймін қазір, көрейік. Атырау командасы екінші голын салып, үшінші голын салып жатыр мінекей. Қарсыластың есін жидырмастан үшінші голдарын салып жатыр. Есеп 3-1 болды. Міне, Атырау қазір мүмкіндік беретін емес, қараңыздар. Тағы да қақпаға соққы және өз дегеніне жетті. Мінекей алаңгерлері 4-ші голдарын салды. Енді елордалықтардың жағдайы одан сайын қиындай түсті. Голдар бойынша есеп 1-5 және голдар бойынша да есеп соған шамалас болды. 4-1. Сонымен ойын жалғасады. Не болды? Қазір қызыл қағаз сияқты, Алисон жаңа ғана гол соққан болатын, ал Мұңайтпас Қозылов қызыл қағаз алды. Сонымен қақпаға соққы және гол. Гол 5-1 болды. Сауран Сағытжанов тағы да командасының кезекті голын салды. Және қазір Алихан Сайранов қақпашының рөлін атқаруда және тамаша комбинация. Әбілқайыр Исмаилов команданың капитаны қазір есеп армасын қысқарталды. 5-2 болды. Әбілқайыр жақсы комбинация. Ахмади қапталға пас берді.
Одан кейін Владимир Дегтярев капитанға шығарып берді және тағы да Сайранов. Жанында Ахмади тұр. Ахмади тебеме жоқ, пас берді, бірақ қазір гол болады. 6-2. Хади Ахмадидің қателігі голға кеп соқты. Олег Крученин дубль жасап жатыр. Есеп 6-2. Иә. Астана командасы тәуекелге барды. Мұндайда не істейді? Бәрібір тәуекел етеді, әрине. Тәуекел жасайды. Қақпаға соқты және гол бола ма? Иә, гол. Есеп 7-2. 2 минут 42 секунд қалған кезде Атырау командасының ойыншылары тағы да ұрымтал сәтті ұтымды пайдаланып гол соқты. Қақпада ешкім жоқ өйткені. Ешкім жоқ, жігіттердің барлығы шабылға. Және тағы да гол. Тағы да гол. Атырау тоқтайтын емес. Тағы да 2 гол соғып кететін сияқты. Иә, матч аяқталды. Қорытынды есеп 8-2. Астана ойыншылары бірінші таймда 1-0 есебін алға шығып гол соққан еді, бірақ үзілістен кейін бірден 3 гол салды. Одан кейін де адымын аштырмай қаншама гол соқпаса да нәтижесінде 8-2 есебімен жеңіске жетті. Өте тамаша, ашық жарқын, әдемі ойын өрнегін көрдік, қадірменді көрермен қауым. Ал Атырау енді Қазақстан футзалының барлық матчын тікелей эфирде qfutbol.kz сайтында тегін көр. Smart TV немесе смартфоныңа қосымшаны жүктеп qfutbol.kz-ге қосылып, футзалды тамашала.